Мен тілектес Дәрия Бекланқызы. Астана қаласы әкімдігінің жоғарғы медициналық колледжінің мейіргер ісі мамандығының 2 курс студентімін. Менің бала қиялымдағы арманым адам өмірін сақтап, ақ халатты абзал жан болу. Болашақта денсаулық сақтау саласында қызмет ету мен үшін үлкен мәртебе. Өз ісіне сенімді, дұрыс таңдау жасаған адам ғана жетістікке жетеді. Мейіргер мамандығы аса жауапкершілікті, шыдамдылықты, өз ісіне деген сүйіспеншілікті қажет ететін ұлы мамандық. Адам өміріне араша түсетін бұл мамандықты таңдау үлкен жауапкершілікті жүктейтінін білемін. Менің дағдыларым мен білімімнің жұмыста да, қарапайым өмірде де тікелей практикалық қолданылуы мен үшін өте маңызды. Менің ойымша, оның маңыздылығы жалпы игілік үшін де, отбасылық әл-ауқат үшін де қажет. Мен әрқашан жақындарыма әртүрлі ауруларға қалай көмектесуге болатынын білемін. Дегенмен, науқас адамның жанына ем беріп жазу, оның қуанышты көздерін көріп, ризашылығын алу үлкен бақыт. Қазақстанның рухын көтеретін біз жастармыз. Мен 2025 жылды жұмысшы мамандықтары жылы деп жариялаймын. Стоматолог мамандығына. Ал 2025 жыл жұмысшы мамандықтарының жылы аясында өткізілген мамандық таңдау менің қалауым атты мектеп оқушыларына кәсіптік бағдар жұмысына қатысып, медицина мамандығының маңызы жайлы ол ақпарат бергені үшін тілектес Дәрия Бекланқызы марапатталады. Қазақстанның топ 100 студенті байқауы мен үшін жай ғана марапат емес. Мен барлық байқауға қатысушы жастарға осы маңызды жолда сәттілік тілеймін.